Шымкентте жергілікті тауар өндірушілер көрмесі өтіп жатыр. Халықаралық инвестициялық форум аясында ұйымдастырылған жәрмеңкеге 60-тан астам кәсіпорын қатысып, өз тауарларын ұсынды. Онда жеңіл өнеркәсіптен бастап, тоқыма, құрылыс, машина жасау, химия және фармацевтика, медициналық құрал жабдықтар мен ауыл шаруашылық өнімдеріне дейін бар. Көрмені тамашалауға алыс жақын елдерден келген 1000-ға жуық адамға оңтүстіктегі 50-ге жуық маңызды жобалар ұсынылды. Көпшілікті әсіресе еліміздегі жалғыз күркетауық етін өндіретін кәсіпорынның жұмысы қызықтырды. Зауыт жұмыртқадан бастап балапан өсіріп, оның етінен 85 түрлі өнім шығарады. Кәсіпорын енді асыл тұқымды құс кешенін салмақ. Ол жерде жылына 2,5 миллион жұмыртқа әзірленеді. Инкубатордан шыққан балапандар жергілікті тұрғындар мен шаруаларға арзан бағамен беріледі. Күркетау өсіп жетілген соң зауыт қайтара етке сатып алады. Осылайша ауыл адамдарында жұмыспен қамтуға болады, дейді кәсіпкерлер. Ветеринарлық, зоотехникалық қолдауларды көрсетіп отырып, бордақыланған күніне жеткен кезде жаңағы өнімді алып, өзіміздің мына бізде енді жоғарғы дәрежеде өңделеді, сойылады, өзімізде оны өңдеп, сойып, ары қарай жаңағы экспорттау или ішкі нарыққа сату мәселесі осы бағытта жұмыс жасалып жатыр.